Шымкентте коронавирус жұқтыру дерегі едәуір төмендеп келе жатқанымен әлі де болса арқаны кеңге салуға болмайды. Өйткені өткен тәулікте індет жұқтырған 25 науқастың ешбірі вакцина алмаған. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы басшысы Бақытжан Пазиловтың сөзінше, адамдардың екпе салдыруға деген салғырттығы індеттің өршуіне алып келуі әбден мүмкін. Күні кеше ғана бізде 25 адам коронавирус індетін жұқтырып отыр, алайда сол 25 адамның 25-і де симптомды болып отыр. Жыл басынан бері бізде 35688 адам COVID індетін жұқтырып отыр. Өкінішке орай 1187 науқасымыз қайтыс болды осы жылдың басынан бері. Олардың көбісі, яғни жас аралықтары 60 пен 69 арасында, немесе 70 пен 79 арасында және де арасында жас азаматтарымызды кездесіп тұрды. Бақытжан Пазилов алдыңғы жоспары бойынша 100% адам екпе алды деген сөзін жалғай кетті. Қазіргі таңда сол бастапқы санақ есебіне 60 мың адам қосылып отыр. Бұл әуелде екпеге қарсы көрсеткіші бар немесе кәмелетке толмағандар үлесі болып табылады. Жыл басынан бері бізде вакцинациялауға жататын 536 мың адам деп жоспарланған болатын. Алайда қазіргі таңда 18-ге толғандар бар. Емізілу аналар емізілу периодынан шыққандар бар. Бұрында медициналық қарама-қарсы көрсеткіш бар азаматтар оларға қазір вакцинациялауға болатын жағдайға жеткен. Жалпы бізге қосымша 60 мың адамды біз іріктеп алып отырмыз. Оларды да біз осы жақын күндері салып бітуіміз керек. Сондай-ақ қаланың бас дәрігері келер жылдан бастап екпе алу ақылы болады деген сөзді жоққа шығарды. Дәл қазір екпе пункттерінен Казвак және Спутник V вакцинасын алу қолжетімді. Ал көпті мазалап жүрген Pfizer вакцинасының қашан келетіні әзірге белгісіз болып отыр.